عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدنيا حلوة حضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. Мына дүние қызылды жасылды дейді. Қызықтырады адам, тартады, қызығасын. Алланың өзі сап қойған оның жүрекке. Қызығатын қылып. Сынақ бұл. Халифа қып қойды дағы. Осының бәрін игілігіне жарат, сенікі деп қойды. Бірақ біз жаратамай жатырмыз. Біз керісінше бұның артынан жүгіріп жүрміз. Бұл бізден тағы қашат, артынан жүгіріп жүрміз. Керісінше біз үшін жаратылған негізінде алып қарасаңыздар. 4 килограмм алтынды сиырдың мойнына іліп қойыңызшы. Ол оған жүк болады оған. Түк керек емес оның. Түк қажет жоқ оған. Ол сіз үшін жаратылған. Бірақ сіз соның артынан жүгіру үшін жаратылмағасыз. Сіз бен біз Құдайдың әмірін орындау үшін жаратылдық. Сол кезде оның бәрі біз үшін қызмет етуге дайын болады. Омар радиаллаху анхудың Ніл өзеніне хат жазғанын айтқан жоқ қой, естеріңізде болса. Ніл өзені реттелмейді. Бір қызды кейіндіріп, тұрмысқа беретіндей қылып, құрбандыққа тастайды. Өзен көтеріледі, бәрі су қарып алады. Мынаны істеме дейін десе, су көтерілмейді. Істей бер дейін десе, шариғатқа қайшы. Не істерін бермей, Омар радиаллаху анху хат жазады. Осыны жағдай болып жатыр. Амр ибн Ас. Омар хат жазады Ніл өзеніне. Алланың әмірімен жүрген болсаң, мен саған бұйрық берем, жердегі Алланың халифасымын, реттел деп. Өз еркіңмен жүрсең, сенде шаруам жоқ дейді. Бүйтіп қарасаң, таң қалатын нәрсе, не істеп жатыр дейсің. Жаңа ойлап тұрған жоқ, болмай қалса, пазар болып қалам ғой деп. Алланың әмірін орындаған үшін Аллах Тағала оны жер бетінде шынында халифа қылып қойды. Тек мал мүлк емес, бәр нәрсе бағынады. Егер сен бағынсаң, сен бағынбадың ба, саған да бағынбайды. Отбасын алып қараңыздаршы. Өзіңіз тақуалыққа салынып, дұрыс жолға жүрсеңіз, реттеледі семьяда да. Өзің қисаңдашы, телефонның бірнесі тауып алсыншы, басқа бағынбай бастайды. Жә балаңа, дастархан басын сотқа ұстама деші. Әке, сіз де ұстап отырсыз ғой дейді. Дұрыс па? Өзің реттелмейінше, саған реттелмей қояды. Аллах Тағала жер бетінде сендерді халифа еттік дейді. Осының бәрін игеретін қып. Және кім қалай істейді екен кәні, қалай амал етеді екен деп Аллах Тағала қарайды дейді.